Азат Перуашев бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының іс-әрекетін сынады. Депутат азаматтардың зейнетақыларын айдалауға оңды-солды шашу деп атады. Мәжіліс қабырғасында Ақжол партиясының төрағасы өз шағымын осылай жеткізді. Халық қалаулысының ойынша Әзербайжан банкіне қор қаражатын инвестициялаған адамдарды жауапкершілікке тарту керек. Ақжол партиясына сарапшы Рахым Ошақбаев жүгініпті. Ол бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры қаражатына Әзербайжан халықаралық банкінің облигацияларын себепсіз алғанын анықтаған. Сомасы 78 миллиард теңге. Почему же ЕНПФ принимает прямо противоположное решение? Неліктен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры қарама-қар шешім қабылдайды. Әлде бұл осы қор басшылығының сауатсыздығы ма? Оның үстіне бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жүздеген миллиард қаражатты құнды қағаздарда сақтап, болашағы күмәнді банктерде депозитте ұстап келеді. Қалай десек те, қор отандық банк жүйесі нақтылап берген активтерін осындай қаржы институттарында сақтауда. Еске салайық, шілде айынан бастап зейнетақы мен балаға төленетін жәрдемақы көбейеді. Бұл туралы бүгін мәжіліс қабырғасында тағы айтылды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова зейнетақы көлемі үш кезеңмен өсетінін мәлімдеді. Бастапқы зейнетақы қайта есептеледі, ал зейнеткерлерден қосымша құжаттар талап етілмейді. Айта кетейік, заң жобасы бойынша бастапқы зейнетақы көлемін 50%-дан 54%-ға көбейту көзделген. Яғни еңбек өтілі жоғары және зейнетақы жарнасын сәйкесінше салып отырған азаматтардың да зейнетақысы көп болады. Аталмыш заң жобасын жүзеге асыруға шамамен 90 миллиард теңге қарастырылған. Бірінші кезеңде, яғни 2017 жылғы бірінші қаңтардан бастап, ынтымақты зейнетақылар мөлшері 9%-ға, базалық зейнетақы 7%-ға артты. Ал екінші кезеңде, 2017 жылғы бірінші шілдеден бастап, ынтымақты зейнетақы мөлшері қосымша 11%-ға, ал базалық зейнетақы мөлшері 13%-ға көбейтілгелі отыр. Нәтижесінде, 2017 жылғы бірінші шілдеден бастап, зейнетақы мөлшерлерін 2016 жылғы зейнетақы мөлшерімен салыстырғанда 20%-ға арттыру қамтамасыз етіледі. Яғни ең төменгі зейнетақы 45 711 теңгеге дейін, орташа зейнетақы 66 676 теңгеге дейін арттырылатын болады.